свои голосовые связки. Этого мало, давайте еще громче! В синем углу октагона спортсменка из России. Ей 18 лет, ее рост 164 сантиметра. Ее официальный вес 3,5 килограммов. Она чемпионка России по грэпплингу, чемпионка России по панкратиону, призер Москвы по грэпплингу. Ее профессиональный рекорд 2 победы, 0 поражений. В синем углу октагона Карина Хондасынова! В красном углу октагона ее визави в данном поединке. Спортсменка представляет Казахстан. Ей 27 лет. Ее рост 166 сантиметров. Ее официальный вес 63,5 килограммов. Она чемпионка Казахстана по боксу. Чемпионка IBU. Чемпионка YWBU. Итак, в красном углу октагона. Давайте громче. Фируза Шарипова! Рефери в октагоне. Халил Мамиев. Бойцы на середину. Бойцы правила знают, правила не нарушают. Внимательно слушайте команду. После команды стоп, прекращаем все действия. Пожали руки. По углам. Давайте поддержим спортсмена. Асыға күткен жекпе-жектердің бірі. Карина Хондасынова 2-0. Аралас жекпе-жекте Фируза Шарипова дебютант. Әрине өзінің бокстағы жетістіктермен танымал ең алдымен. Алғашқы раунд. Бірден лоу-киктен бастап отыр, өте жинақы, қолдарын жоғары ұстауда. Хондасынова ол дұрыс та шығар әрине. Қарсыласының стилін ескере отыра, қолды жоғары ұстау керек әрдайым. Тым алыстан жасалған шабуыл әрине. Бұның барлығын. Middle kick. Ұстап қалды соққына Шарипова. Жинақы ал Хондасынова әзірше дұрыс тактика таңдап отыр. Керемет, бірден еш қиындықсыз тейкдаун жасап үлгерді. Қазір енді Фирузаның жағдайы қиындайды деген сөз. Тым алыстан жасалған сияқты болып көрінді, бірақ өз дегеніне жете алды. Керемет фулман. Қазір Хондасынова өте жақсы позиция алды. Жоқ, свип. Қазір Шарипованың орындауында өте жақсы позицияға отырып алған сияқты еді, бірақ көрдіңіздер, Фируза Шарипова еш қиындықсыз қарсыласын аударып үлгерді. Грэпплингте біраз өнер көрсетіп үлгерген Хондасынова, сондықтан бұлай аудара салу үшін керек біраз таңғалдырып қалды бізді. Гардты айналып өтуге тырысатын болады. Онлайн келді қарсыласын. Гардын айналып өте алды. Бірақ ыңғайлы позиция жоқ. Қалай дегенмен грэпплингте тәжірибенің жоқтығы көрініп отыр. Қарсыласының арқасына шығып кетті қазір. Фируза Шарипова қазір қылқындыру әсімен жеңіске жетсе қызық болады әлі. Жоқ, бұл соққы жасап жатыр, берілген жоқ. Рефери қателесіп отыр бұл жерде. Мойынды ұстап үлгерді Шарипова. Соққы жасап жатқан сәтті рефери Фируза Шарипова берілді ме деп ойлап қалған болу керек. Қылқындыру әдісі қазір. Жоқ. Әрине бұл жерде бір қолды салды, бірақ екінші қолмен жасаған емес. Берілді Фируза Шарипова. ММА-дегі дебютында осылай өткізді. Бұған қалай қарайсыздар? Алғашқы раундта қылқындыру әдісі техникалық тұрғыдан сауатты орындалды деуге келмейді, бірақ